Ағайын туыс, бауырлар, құда жекжат, нағашы жиен бөлелер, дос жаран, әріптестер, көршілер. Сіздерді ұлымыз Османның сүндет тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың 30 қазан күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Бесағаш ауылы, Аэропортная көшесі 29, Айсұлтан Плаза мейрамханасы. Той иелері: Ержан, Мадина. Келіңіздер, кешіміздің қадірлі қонағы болыңыздар.